Сәлем достар. Бүгін 7 шілде менің челленджімнің видеосын салғаныма 7 күн өтті. 7 апта аралық үзіліс болып кетті. Соңғы рет 30 маусымда салдым. Далаға шыға алмадым, себебі қонақтар келді. Олар шығарып салып, бүгін міне бір апта үзілістен кейін қайтадан бастап отырмын. Бұл сонда менің 18 күн челленджімнің. Қандай өзгерістер болды? Біріншіден, мен арасында тұзды тамақ тағы да жеп жүрдім. Давление 144-тен 104-ке дейін көтерілді. Тағы да қандай өзгеріс? Бүйрегім ашыды, себебі сол тұздың көп мөлшерінен. Содан кешеден бері бір рецепт таптым. 7 ас қасық тары, каша жасайтын тарыны жуып, жақсылап, бірнеше жуып, одан кейін үстіне тым ыстық емес, тым суық емес суды құйып, жарты литрлік ыдысқа жасаймыз. Соған құйып, араластырып, жақсылап, сүт сияқты қалыпқа келе бастағанша араластырамыз да. Одан кейін қабылдаймыз. 2 стаканнан бірінші ретінде осы жарты литрді ақырындап ішіп аламын. Одан кейін түсте таңертең мысалы ішіп алдым 2 стакан. Одан қайтадан толтырамын ішетін кезде жылы суды. Одан кейін тағы да ішіп аламын. Одан кешкі жағын тағы да 2 стакан. Өте жақсы әсер етті. Ашығаны бірден басыла бастады. Енді осылай 2 апта ішіп көрем, қандай нәтиже береді. Бүйрекке өте қатты мән беру керек. Тұзды мөлшерін маған мүлде тұз салмау керек сияқты тағамға. Денсаулықтарыңызға қатты мән беріңіздер. Ауырғанша ауырмаудың жолын іздеу керек. Тағы да өзгерістер болып жатса, видео салып тұрамын, Аллах берсе. Күндеріңіз сәтті өтсін, өмірлеріңіз мәнді, сәнді болып, бәрі жақсы болсын.